бәрекелді. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, баршаңызға. Қалдарыңыз қалай? Жақсы, шүкір. Өзіңіз қайсыз? Жақсы, шүкір. Денсаулық бәрі дұрыс па? Бәрі дұрыс, бәрі күшті. Екеулеріңіз кәдімгідей келісіп алған сияқтысыздар, иә? Маңдайдан сүйем деген сияқты. Жоқ, всегда солай істейді. Өз Изат. Ой, тағы айтам, ангелочек болмаңдаршы. Изаттың өзінің қалауы, иә? Иә. Солай айтса да вот. Кездесу болып жатыр ма? Иә, кездесу болып жатыр, фотовидео бар. Фотовидео бар. Онда көріп алайық кездесулерін. Жақсы, ал, баяндаңыздар. Күндіге кездесу дейді, енді расымен үміткер келгелі құлпырып жүрмін деп жатсыз, енді оның сыры не де айта кетіңіз өзіңіз? Я бізде кездесу болды кеше. Бұл... Бұл кездесу, мен айта кетейін, кеше кездесу болды. Бұл кездесуге негізі қалайтысы болады. Турасын айтсаңшы. Турасы негізі мен кеше жұмыста болғам. Аха. Қолым тимей жатқан, бірақ кездескім келген соншалық Ақмаралды жұмысқа шақырып, қасымда отырғызып, бірге әңгіме айтып. Бірге кешкі ас іштік. Бірге кешкі ас ішіп, бір фильм көріп, сонымен қайттық. Қайтқанда дұрыс қайтқан жоқ. Бір жағдай болып қалды. Өкінішке орай Ақмаралмен қалай айтсақ болады. Бір түсініспеушілік жағдай болды. Ол түсініспеушілік жағдайға негізі мен айтатын заттарым былай айтқанда мелочный кішкентай зат үшін болып қалды. Я қандай кішкентай зат болу үшін бұл неге сөзге кеп қалды, неге қоштасатын кезде бір сөзге кеп қалды, және де қандай сөзге нені кіп кішкентай зат деп айтып жатыр. Бәрін жарнамадан кейін бірге білеміз. Шағын жарнама алыстан. Жарнамадан оралдық, және ортада Ақмарал үміткері Изат. Естуімше, сіздің кеше кездесу соңында екеуі сөзге келіп қалдыңыздар. Изат, не мәселе болды? Қалайтыса болады. Кездесу соңында, соңында деп айтсам да болмайтын шығар. Өйткені ол жағдай болмаса, может, дальше да отыратын мүмкіндікте болатын етті болем. Мен телефон қарап атқан кезде, Ақмаралдың взглядын көріп, мен автоматически рефлекспен телефон жауып қалам да. Телефон жауып қалам. Бұл қыз маған ештеңе деймей, сумкасын алып шығып кетеді. Шығып кетеді, мен артынан барам, сөйлеймін, көндіргім келеді. Мен ешқандай сөз дым айтпай, просто тұрып та шығып кетті. Негізі ондай заттарды мен ойымша оны сұрап, шешіп, бірдеңе істеу керек деп ойлаймын. Сұрақ қойып бір-біріне. Бірақ Ақмарал ондай жағдай, ондай не істеген жоқ. Бұл кісі мен ашуланған кезде қандай екен білмейді ау деймін, просто. Андай нәрседе, кеше отырдықта, тіптім жақсы әңгіме айтып отыр едік, бір кезде сот кісін шығып отыр екен, да, сосын. Менде андай привычка, да, қасына біреу отырама, кішкен бүйтіп қарап қаласына, бір қарайын деген ниетпен емес, просто бүйтіп қарап қалдым, да, сол кезде андай сразу тартын шықтап ситуаторда, как будто бір тұғатын бір месесі бар адам құсапты. Сосын мен ішімде бір күтік болып қалды. Ито оның алдында да кішкене бір сенбеушілік дейтін нәрселер болды да менде. Сол үшін кішкене айттым да, сен не үшін соттың тұғатысын деп едім. Жоқ, ештеңке емес, ештеңке емес дейді. Сосын мен айтып едім ғой, онда көрсет ештеңке болмаса десем, көрсетпейді. Сосын отырып алды да, сосын мен тұрмын да, заттарымды жинадым да, кетіп қалдым. Мен ойымша телефонды былай ашық көрсету әлі кішкене ерселеу сияқты деп ойлаймын да. Кішкене болса да ерселеу сияқты деп ойлаймын. Бірақ мен ол жақта тыққан зат ол біреумен жасып атқан емес, бір қызбен болсын, басқа біреу болсын. Мен негізі кеше футбол болып, футболды көріп атқам. Сол статистикасын қарап оқып атқан кезде просто менде автоматически рефлекс болып қалды да. Мына жақтан взгляд болған соң, анда көзқарас болған соң сразу былай қолымды телефоным жауып қалды. Немене сен өтірік әңгіме айтып отырсың? Өтірік емес. Жоқ, андай нәрсе да.
Жансая, сен бірдеңе көріп қалдыңыз ба? Я көріп қалдым. Жансая, Жансая қайда? Жансая, сен ішің пісіп жүр ма? Микрофон Жансаяға. Жылда микрофон Жансаяға. Я Жансая. Я негізі мен көп сөйлемейтін қызбын ғой. Я, я, я. Өзім кішкене орысша сөйлем дегенде аптасына бір ақ рет сөйлеймін. Жоқ, бірақ қазір күніне екі рет сөйлеп келеді, шайлап жүремін. Ішім пысқаны бар. Енді я, сәл-сәл. Жай ма, Ақмарал? Кешірім сұрасам бол ма? Мен бөле кетсем, айтып кетсем. Жоқ, мен айта кетейінші. Изат. Ақмарал, бір минут. Изаттан басталған тема, Изаттың телефоны. Изатты толық тыңдап алайық. Сіз Изатты тыңдаңыз. Сосын Жансая не үшін Жансаяға бұл сұрақ қойылды, қазір білеміз. Изат, толық қандай айтып алыңыз. Мынандай жағдай болды да кеше. Ақмарал жақын қасында болған кезде, Жансаядан запросқа сообщение келеді де Инстаграм желісіне. Сізге. Маған келеді. Мен Ақмаралдан сұраймын. Ақмарал, жауап берсем қалай негізі деген сияқты. Ақмарал айтады, қатысушы болған соң достық может қалайтысы болады. Достық ретінде дружелюбно дейді ғой. Жақсы оймен жауап берді. Жақсы оймен жазған шығар дейді. Сөйтіп бұл қыз Жансая не дейді? Мені байқаған шығарсың дейді. Негізі мен шын айтам, кешіріңіздер, көп қатысушылардың аттарын қазір толықтай жаттап алған жоқпын да әлі. И кімнің кім екенін білмей тұрмын. Сол себептен кім екенін білмедім. Өзі айтты, мен саған сұрақ қойған болатынмын екі рет бір рет деп. Екі күн подряд бір рет. Бірінші болып дейді. Сосын есіме түсті бұл қыз. Сөйтіп айтады, сіз қалай айтса болады, екеуміздің арамызда болсын бұл әңгіме деген болды да, бірақ қасында Ақмарал болған соң ол әңгіме уже екеуміздің арамызда емес, Ақмаралда болып қалды да ол жақта. И сол себептен мен қазір ол затты тығатын болған жағдайда да айтпасам да Ақмаралдан шығу мүмкін де ол әңгіме. И сосын мен кінәм болып қалатын сияқты деп ойладым да. И қалай айтса болады, кешегі жасырып қойған дүниеңіз негізі осы ғой шындығы? Жоқ, ол емес деп ойлаймын. Негізі айтқанда былай айтты, Ақмаралға сен кәдімгі шын ниетпен келген жоқсың, оның бәрі көзіңнен мәлім білінеді дейді. Мен айта кетейін дегенім, әлі де көбісі солай күдіктен жүрген шығар, бірақ олай емес. Сол себептен Жансая қаным маған айтады, Изат, сіз қазір ойыңызды жинақтап алсаңыз дұрыс болатын сияқты, себебі еш қобалжымаңыз, шашыраңқы болып жатыр да әңгімең, шашыраңқы болып жатыр. Расымен. Ренжімеңіздер. Ақмаралдан сұрай қояйық кішкене, әрмен қарай. Сіз сәл сабырға кеп, ойыңызды жинап алыңыз жақсылап. Ақмарал. Иә, иә. Мынандай нәрсе болды. Қасында отыр едім, соткасын тығып бастады. Көрсетсіп едім, көрсетпеді. Сосын бұның екінші соткасы бар. Сояқтан уже сообщение келіп жатыр. Сөйтсем Жансая бұл Изатқа былай жазыпты. Егер сен Ақмаралмен танысып тоқтататын болсаң, мені таңдашы депті. Содан? Сол сөзді мен түсінбей қалдым. Негізінде мен басында ойлағам ғой, өзім үміткер кезімде қатысушылармен жақсы араласқам. Ондай артық бір әңгіме болмағанда, сосын мен тіптен бір арам ойым болмады. Себебі Изат айтты да, сенің іштеріндегі қатысушылардан Жансая дейтін қыз маған жазып жатыр, привет деп жазған деді. Ойлағам, ладно, енді бір араласып құраласып жүргісі келген шығар деген сияқты оймен тым арам ойым болмап еді. Сөйтсем сондай сообщение жазғанда, бірақ Изаттың тарапынан да бір кетер емес та, сөйтіп жазса Изат айтыпты, мен да нет деп айтпаймын, мен просто үндемей қоя салайын депті да. Соған қарағанда Изат, мүмкін сен де содан кетер емес шығарсың. Жоқ, жоқ. Мен жауап бермеген себебім, мен үндемей қойын деген, мен қазір бірдеңе айтатын жағдайда, мен басында привет деген, сәлем дегеніне қайттан сәлемдескенім, ол біріншіден Ақмаралдан сұрадым ғой. Ақмарал сұраса бер, қал жағдай сұраса бер деді. Сұрастым, содан кейін сондай жағдайдан кейін, мен бұл заттарға үндемей қойын, ешқандай комментарий бермей қойын дедім да, өткен мен бірдеңе айтсам, немесе бірдеңе айтпасам да, андай бәрі маған қарсы болатынына мен толықтай сенем. Сіздер тыңдадық, Жансая. Жоқ, мен бір нәрсе айтып жіберсем болады ма? Айта ғой. Андай нәрсе да, бұл жерде еще мынандай переписка болған. Сіз менен 9 жасқа үлкенсіз ғой деп та, сонда 9 жас үлкен болмаса, сонда келе салайын деген ба деген ой болды да менде ше. Сіздер біраз сөйлескен сияқтысыздар ғой мына жерде. Сол ғой, екеуі кәдімгідей ырбың жырбың сөйлескен негізі. Ал, Жансая. Я думала, ты человек слова. Между нами дедім ғой. Не уәде берді? Мақұл, ау. Не уәде берді? Я айтпаймын деген уәде берген негізі. Иә. Жігіттік сөзінде тұрмадым просто. Жарайды енді, тұрмаған мейлі ғой енді. Тұрмағанда емес, мен оны екінші соткасынан көріп қалдым, Жансая. Мақұл. Я
Мен жаздым. Өтірік айтпай қойын. Негізі Ақмарал үміткер болып келгенде, бірінші күні кіріп келе жатқан кезде көзіме жыл көрінді. Кіріп келе жатқан адамдардың бәрі жыл көрінді екен де, бір жақсы. Бір нәрсе айтасыздан бола ма? Мен енді қазір бір қызық ситуация ойлап отырмын да. Сен жаңа айтып қалдың, бүйтіп қарып қалғанда тартып қалдың дедің да. Бірақ енді Ақмыналда бір сондай бір қабілет бар деп ойламаймын, бір взглядпен соншама сообщениені оқып үлгердің да. Просто мынандай сұрақ болып тұр. Екеуінде сол әңгіме диалог басталғаннан кейін или сен ашып көрсеттің ба түгел переписканың бәрін? Жоқ, мынандай нәрсе болды. Екінші соткасы бар бұл кісінің. Екінші соткасы сенде ма? Жоқ, мен дәл алдымда тұрды. Пароль жоқ сотка еще. Сонда сен бүйтіп, сонда анау переписка отырғанда ақырын бүйтіп ашып алып бәрін оқып отырдың ба? Жоқ, бәрін оқыған жоқпын, мен айттым көрсет дедім. Сосын көрсеттім, мен оқыдым, бұл балада қайтып жоқ екен, тұрдым да кетіп қалдым. А, болды, енді түсіндім. Сол, рахмет, жалғастырайын. Кіріп келе жатқан кезде көзіме жылы көрінді. Очень интеллигентный, воспитанный молодой человек. Сол, негізі үміткер болып келу оңай емес. Қобалжу байқадым дегендей. Сол, қолдауым болсын ретінде, я жазғаным рас. Мен осы жерде айта кетейінші, жалпы. Мен негізі көп қатысушыларды былай түсінбеймін да, мына жерде отыр, үміткер күтіп отыр да, бірақ басқа біреудің үміткеріне көз түсіп кетеді, әлі қатысушылар бір-бірімен ниет кетеді, жоқ жалпы не істеп отыр деймін да, келеді ғой үміткер, басталғанына енді екі апта болды, күтсеңдерші кішкене басқаға көздеріңді іліктей беремін, әлі көздеріңе ие болып жүріңдер. Жансай, мен саған осы күнге дейін қарсы шықпағам, сөзін сөйлеп келгенмін, бірақ осы жолы сіздің жасыңыз қаншалықты үлкен болса да, мына тірлігіңіз анау мектептегі қыздан да ары болып тұрса, қаз қарап тұрсаңыз. Айда айтып қатты сөйлемей ақ қой, себебі ертең не болатынын біз білмейміз. Несі бар екен, жап жақсы жігіт. Айда осы жерде, мен айтсам болады ма, Жансая енді осы жерде Иззат пен Жансаяның арасындағы переписка туралы айтып отырсың ғой, бірақтан мен айтайын, ең бірінші бұл жерде біз ылғи да мысалы сондай нәрселер болғанда еркектерді кінәлаймыз ғой, бірақ бұл жерде Жансая сенікі өте бір төмен әрекет болып тұр да, хотя бы сондай нәрсені істесең де бір қойсаңдаршы. Хотя бы сондай бір нәрсе істесеңдер де бір ұялып, кішкене білмеймін, жаңа дұрыс емес болып қалыпты деп Ақмаралдың қасына жақындап, мысалы Ақмарал таныстығың тоқтайын деп жатса, егер де жігіт саған ұнамай тұрса, может быть сен осы жігітпен мен танысып көрсем деген сияқты әңгімен сен барып айтсаң, бұл жерде ешқандай бір женская солидарность деген қайда, бұл ұят тірлік қой, қанша жас сенен кішкентай жігіт. Енді мен Иззат сені түсінбей тұрмын да, сен айтып жатсың жаңа телефонды қараған кезде менде рефлекс бүйтіп тартылып қалдым дедің, иә тура солай, сенде рефлекс болу керек қой. Сен біліп тұрсың, іштегі қыз саған жазып жатқан дұрыс па? Оны Ақмаралдан сұрап, Ақмарал сенің мамаң емес қой, былай қарап тұрсаң мысалы. Просто мен Жансаяны мен білемін, балауса ханым, енді біз іште жүрген Жансаяны танимыз да, Жансая маған да жазған негізі бір реттері да басында. Жоқ, ондай әңгіме емес, өйтіп қарамай ақ қой. Жансая өзі сондай адам ғой, білесіздер ғой, андай поддержка беріп, типа тыл, типа сенде бәрі болады деген сияқты қылып. Енді мен айтып жіберейінші бауырымызда. Негізінде мен мына жерде бір нәрсені мойындап кетсем, бұл негізінде пранк болған. Қайсы? Осы жаңағыдай Жансаяның Иззатқа жазғаны. Сіз өзіңіз жаздыңыз ба сонда? Жоқ, былай болды да, алдыңнан бері енді кішкене сенбей жүргендіктен жігітті сынау мақсатында. А, соны маған пранк қо? Сондай болып тұрсыз сізге. Күте тұр. Жоқ, мынандай нәрседе жігітті сынау мақсатында болды, кішкене өзім сенбеушілігім болғандықтан. Мүмкін осылай Жансаяға жаздыртқаным да жақсы болды. Неге? Себебі бұл үміткерлер бөлмесі отырған кезде, мүмкін үміткерлер жазған кезде жауап бере ма, или бір ортада қатысушылар осындай бір әңгіме айтқан кезде солай қалай жауап береді екен деген сияқты оймен жазған болатын да. Мүмкін бір сырттағы қыздар жазған кезде қалай жауап береді деген сияқты болды. Сондықтан да Жансая, саған көп-көп рахмет. Мына жерде менің күткен сөзім мынандай болды да. Қандай? Мен Ақмаралмен таныстықта отырмын, мені мазаламасаң дейтін бір сөзді ғана естігім келген болатын. Бірақ жігіттің тарапынан ондай нәрсені естімегендіктен кішкене көңілімнің түсіп қалғаны бар да, кішкене сенбеушілік кішкене болып қалды тағы да. Бұл ыржыңдасып жаңағыдай, тоғыз жас үлкенсің ғой, андай ғой, мындай ғой деп күліп кәдімгідей әңгімесін айтып отыр да. Сол нәрсесі маған обидно болып қалды да, и да да ниеттеді деп те айтқан жоқ. Мен не үшін да да ниетінеді деп айту керекпін? Мен да да ниетінеді деп не үшін айту керекпін? Жоқ, сен мен ең маңызды сені в курс дела қойдым, сен оны білесің, сен оны көрдің, бәрін көрдің, и сен қазір осылай айтып отырсың ба? Жоқ, просто сен оған жауап жаздың ғой. Иә.
мен көрмей тұрып, дұрыс па? Сол кезде сен не үшін оған просто так, мені мазалама, мен ақмаралмай сөйлесіп жүрмін дейтін бір сөзді айта алмай қалдың ба сонда? Менің ойым. Мені мазалама, мен ақмаралмай сөйлесіп жүрмін деген сөз, мен ештеңе айтпай қойын дегенмен синоним деп ойлаймын. Негізші? Ең басты ақмарал білет деп ойлап, Бауыржан мырза, Балауса ханым, осы жерде ойымды, пікірімді білдіре кетсем. Негізі Изатты ақмарал мен ойымша бекерге кінәлап отырсын, себебі кез келген ер азаматты біз шаблонды түрде осылай айт, осылай істе деп өзіміздің ой пікірімізге қана бір линиямен сызып беріп, сонымен ғана жүр деп айта алмаймыз ғой. Не себепті? Изат өзінің кәдімгідей ойын жеткізіп отыр, ол айтып отыр: мені мазалама, сіз менен 9 жас үлкенсіз ғой деген сияқты. Ол қандай эмоциямен айтты, ол қалай күліп отыр ма, жоқ па, біз онлайн сен білмейміз. Адам сообщение жазған кезде ол жерде эмоция мүлдем білінбейді. Сол себепті Изатты әлі мен ойымша әлі тексеру ертерек сияқты. Ол жігіт қызығушылық танытып келеді, кез келген адам, кез келген үміткер. Оны ары қарай сезімге ұластырып кету ол екі жақтың уже қолдарында да. Ал мына жерде тек қана бір не болып тұр да, білмеймін енді, бір сылтау сияқты көрініп тұр. Ақмарал, өзім жауап берсем бола ма? Бір сұрақ қойды ғой мен. Ақмарал жауап берсін, сосын Тимур сұрақ қоясыз. Мына нәрседе Айнұр, сен білмейсің да менің қандай адам екенін. Мүмкін бірі біліп, бірі білмес, иә? Мен адамға тез ғашық болып қалатын адаммын. Мен өзім сондаймын. Мен ұнатып қаламын сразу. Сондықтан мен жігітке қанша мерет алданғаннан кейін мен тағы да алданып қалғым келмейді. Сондай мақсатта мен бұл кісіге пранк істеп көрдім. Қалай жауап береді екен деген сияқты да. Не үшін ол сол кезде сразу жоқ, мені мазалама деп айта салмайды? Дальше нені, әңгімені қоздырып кетіп баратыр да, әңгімені айтып ше? Маған ұнамайды ондай нәрсе. Иә, ақмарал, сен бірақ қарашы, сен когда өзің алдын ала ғашық болып, алдын ала солай сезімін тез білдірген уақыттарда ер азамат сен қасында табылған жоқ қой, иә? Кетіп қалды. Содан сабақ алып, керісінше мен бұны сынап алам, тексеріп алам деп адамға давление жасап жіберуге болады. Керісінше мүмкін өзің сезімді жасырып, адам кішкене қолға ала алады ғой, ақылын қосатын болса. Егер сондай нәрсе істейтін болса, жігіт те қорқып қалмайды. Ал қазіргі таңда, қазір бұлай басталып жатса, ертеңгі күнім не болады деп жігіт те қорқып қалуы мүмкін. Жоқ, бауыржанымыз Әй, Шариар, қой бауырым. Енді қазір Ақмаралды танымайсыңдар, танымайсыңдар деп атыр Ақмарал. Танимыз, жаным әшін, Ақмарал, сені танимыз. Саған қызық керек, сен спокойно өмір сұрамайсың. Көріп отырсың ба? Сен қазір именно ана Изат па, Айдар ма, соның қазір тырнағасынан кіріздеп, мынау жабылған жараны чұқылап, бір бәле чұқылап, бір бәле шығарып алғың келіп тұр да. Бірақ бұл ровно жігіт сияқты да, көрдің ба? Сен бір бәле хочешь, эмоция хочешь, качели хочешь. Бауыржанымызда тек қана Ақмарал сылтау іздеп отырған сияқты да. Бұл жерде сынайтындай бұл жұп емес, ешкім емес те, әлі просто таныстықта жүрген адамдар. Иә, молодец. Осы Шариярдың сөзіне қосылып кетсе болады ма, Бауыржанымызға? Таласады да, негізі ше, таныстықтан кейін барып жұптық қаласады. Ей, таныстық кезінде мен осы нәрсені білмейтін болсам, мен қалай жұп боламын? Сен қалай жұп боласың? Енді дұрыс айтады Шариар, өте дұрыс айтады. Изат, ассалаумағалейкум бауырым, қош келдің. Е, бәрі үміткерге жауап отыр ғой бауыржан мырза. Бірақ та мен бұл жерде, Изат, басыңды тік көтерші, мен саған бір ақ нәрсе айтайын. Просто бұл саған әлі ешкім емес. Сені бірінші рет тексеріп, сенің телефоныңды алатын, сен қайта приуважение көрсетіп тұрсың қандай екен, мен Ақмаралдан рұқсат сұраған болатынмын деген нәрсенің өзі сен Ақмаралдың алдына басыңды иіп тұрғаның білдіреді да. Бірақ басыңды име, әлі ерте. Ол сенің таңдауың болған кезде, жұбың болған кезде, вот сондай нәрселерге допуск берсең болады, тек қана сұрақ ретінде. Бірақ қазір сен осылай кете берсең, Ақмарал сені подкаблук қылып жібереді. Мен саған еркекше мен осында айтайын, сен өзің подкаблук үшін шаршап кеткенсің ау деймін, ә? Изат ол жерде жоқ, енді Изат бұл жерде Ақмаралдан уже сөйлесіп алғаннан кейін барып рұқсат сұраған болып тұр ғой. Енді көрсеткеннен кейін Ақмаралдың оның несі бар ол жігітті тексергенде тұрған? Ол дұрыс, алдын ала біліп алған дұрыс, тексеріп бәрін. Ал Изаттікі бұл жерде дұрыс емес. Оған точный ответ қайтармай, жоқ, мен Ақмаралмен таныстықтамын, мен саған сенде үміт жоқ деген сияқты бір сөз болу керек. Айтайыншы, өтініш айтайыншы, мен олай жауап берген себебім, мен ойыма да келмейді да, мен 30 жастағы әйел кісімен әңгіме айтуымды. Менен 10 жас үлкен ғой, грубо былай айтқан кезде ше. Мен ойыма сыймайтын зат. Иә, шыны керек осы жерде дұрыс айтады. Негізі Садаулет те, Шариар да бәрі дұрыс айтады. Негізі мен махаббат көріп отқан жоқпын бұлардан. Ақмаралдың кішкене, иә, тырнағасына кірізде отырды кішкене ше. И өзі айтып алады екен де, типа бұл айтады екен де, өзің жауап бере бер, өзің қарай бер дейді. Ол допуск бергізеді. Бірақтан ілгізде отыр да, пранктар жасағысы келіп, пранкта өтпей қалды, болмай қалды. Негізі Ақмарал шыны керек. Пранк вот именно кеткендіктен осындай тақырып қозғалып тұр да негізі. Ақмарал, бір минут айта салайыншы. Мынау мына жерде 28 адам отыр ма, 28 түрлі пікір бар да, тура сол секілді сен өзіңнің мнениеңмен бұл жігітті жүргізе алмайсың. Өзінің мнениесі бар, өзінің түсінігі бар деген секілді да. Жүргізсем ше?
жүргіз алмайсың ақпарал. Жүрсе сен айтқаның, сен айтқан ойыңда сөз айтасың. Айзбек, молодец, мен айтарым, бана 30 жастағы әйел деп тұр ғой. Мен қызбын біріншіден, және мен тұрмын, мен қарсаңыз 30-дағы емес, 22-дегі қызға ұқсаймын деп ойлаймын өзім. Мақтап қойын өзімді. И және екеуміз банаға сөйлескенде голосовой жіберді, голосовойынан дауысы мәз боп, к сожалению или к счастью, мне всего лишь 22 деп сөйтіп. Сіздер телефонмен сөйлестіңіз бе? Аудио жіберген ғой. Аудио жіберу отырды бұл кісі. Иә, аудио жіберіп жібердім, иә. Өтірік емес. Енді не деймін мен, не деп жауап берейін? Мен ең бастысы түсінгенім, бұл кісі маған не деп жауап берді білесіз бе? Аудио жіберіп. Ты так красиво отшиваешь дейді. Оны қалай түсінуге болады? Тік так красиво отшиваешь. Мен ол кісі вообще үмітімде жоқ, ештеңемде болған жоқ. Мен пранк кезінде білмеймін. Мына жақта получается, Ақмарал пранк істейді, еще пранкі маған істейді, еще өзі кетіп қалады. Мен Ақмаралдың заты дұрыс емес деп ойлаймын да. Бұл жақта енді қыз болғаннан кейін қыз сынайды ғой, еркек адам, дұрыс па? Мен Ақмаралмен жақсы сөйлесіп қалдым. Ақмарал мен бағана ғана күндіз ғана тамақ ішіп жатқанда сұрағам, үміткерің қалай деп. Бұл үміткеріме мен басым кетіп қалды деп айтты Ақмарал шынымен. Содан кейін адам деген басы кеткен деген адам тексереді ғой, енді қыз болғаннан кейін. Сен просто сенің ответің саған ұнамай қалды бауырым. Ақмарал туралы бір нәрсе айтайын. Ақмаралдың сөзі бар ғой, маған измена жасады да бәрібір деген сөзін білесіңдер ғой, а? Негізі измена жасаса да Ақмаралға бәрібір емес сияқты. Негізі потому что бұл қазірдің өзінде үміткердің қазір былай таныста жүріп қызғанып жатқан адам ертең измена жасап жатса, бұл біліп қойса, Еркеш... измена жасап жатқан жеріне барып ұрып өлтіретін сияқты. Жоқ Еркеш, жоқ, сен оны былай түсініп тұрсың да, сен оны прямой қабылдап қойдың. Бұл айтты, маған бәрібір деді, бірақ ол еркектің санасына байланысты. Егер де мені шын жақсы көріп мені алса, ол нәрсені істемейді деген нәрсе айтты да. Және мен айтқым келеді мына жерде ше, жалпы қыздар жігітке сынап қарайды да, жігіттер қыздарға сынып қарайды ғой. Сол сияқты Ақмарал мысалы сынауға оның құқығы бар, себебі бұл қызда например жігіттен қалған травма бар, және де басқа да травмалар бар да, ол нәрсені түсінуге болады. Мен негізі мына жақтан жансаяны жылып жейін деп отқан едім да, себебі көп қыздардың арасынан байқағаным бетке күліп арттан көп әңгіме айтады да, сол нәрсені бір болған. Рахмет айда. Бұл жерде ше бауыржан мырза, балауса ханым, жігіттен көретін еш нәрсе жоқ. Бізде мынандай керемет сөз бар ғой, тана көзін сүзбесе бұқа жібін үзбейді дейді. Нап нормально отыр, әп әдемі отыр. Ақмарал өзі рұқсат беріп алды да енді отыр өкініп ренжіп. Мен ойлаймын, сенікі бұл жерде орынды емес деп. Қандай рұқсат бердің мен оған? Сен өзі сөйлесе бер деп рұқсат беріп отырсың. Мен бұл сондай әңгіме айтатынын оның. Сен өзіңше Изат, бұл бізде Ақмарал енді сен бізде жарнама, жарнамадан кейін бекет ойын аяқтайды және таныстық жалғаса ма жоқ па бірге білеміз, алыстамаңыздар. Жарнамадан оралдық, және де ортада Изат, Ақмарал, сөз Бекет сенде қалған еді. Иә, жаңағы балауса ханым, мен жаңа айттым ғой, тана көзін сүзбесе бұқа жүбін үзбейді деп. Ақмарал, егер жаңағы дүние пранк болмаған жағдайда Изат осында отқан кез келген қыз жазса, немесе сырттан қыздар жазса, бұл уже ответ қайтара береді. Оның себебі сен уже бұл жігітке психологический уже мүмкіндік беріп қойдың, сөйлесе бер деген сияқты, түсініп тұрсың ба? Сен айттың, изменаны кешіре беремін, сөйлескен кешіре беремін деп. Сен ойлай, мен Изаттан емес, сен өзінен көруің керек сияқтысың осы дүниені. Ойпырмай, тегі бір қыз бір тексеріп қалып еді, тегі сонша жағадан алып. Ей, сен братан, сен қуансай, наоборот, сен бұл қыздың өмірінде значит ойнап тұрсың ғой. Қыз если сені тексеріп тұр ма, значит сен оған андай бір әшейін адам емессің. Түсініп тұрсың ба бауыр бұл жерде? Түсініп тұрмын. Айта кетейін, менде негізі мына жақта именно пранк жайлы айтатын болсақ, маған бұл іс қимыл Ақмаралдан ондай күткен жоқпын. Ондайға мына жақта бауырым айта кеткендей тым ерте сияқты деп ойлаймын мен де. Сонымен қатар мына жақта 28 адам отыр деп айтып кетті ғой. Қаншама көрермен көріп жатыр. Әркім әртүрлі ойлайды. И менің істеген іс әрекетімді көбісі дұрыс деп ойламауы да мүмкін, дұрыс деп ойлауы да мүмкін. И әркімге ұнамайсың ғой былайша айтқанда. Бірақ мен өзімнің жауап қайтарған, жансай ханымға жауап қайтарғанымды полностью нақтылай айтқанда жақсы жауап қайтардым деп ойлаймын түбегейлі. Дұрыс әрекет жасадым деп ойлайсыз? Аға, иә. Мен айтсам болады ма? Айтыңыз. Изат, қош келдің. Мен Изатқа негізі келген сайын ырза боламын осы жігітке ше. Қазір де ырза болып отырмын да негізі ше. Ақмарал андай ғой, Ақмарал негізі сені жақсы көргеннен, бір саған деген сезім бардан істеп жатыр негізі. Еш Ақмарал саған айтты ғой келген кезде, менің мінезім осындай, енді міне ауыр мінезім бар деген сияқты. Сен көнесің ба? Сен көнемін деп айттың. Енді көп нәрсеге көнуге тура келеді енді. Сен сынба да главный. Қазір енді күшті келе жатсың бауыр, мен саған ырзамын деп айттым, келіп тұр да осы жерде.
Жоқ, мына жерде мен Ақмаралды түсінбей жатырмын да, кезінде өліп жақсы көрген Даниярды өзі солай сынаған жоқ қой деймін да. Тым жақсы үміткер келіп отыр, бағалана отырды осы үміткерінді. Жоқ, бұлай ғой, енді Ақмаралдың неше күннен бері кездесіп жүрген кезде үйіне арнайлап барып, жуынып, киініп, боянып, сыланып шығып жүрген барлығымыз білеміз жалпы. Бағана да айтып өтті. Енді Изаттан тек қана жоқ, мен Ақмаралға ғана келдім деген нәрсені күтті да бұл. Өйткені алдында достарымен жаңағыдай спор деген нәрсе қозғалып кетті ғой. Сол кезде Ақмаралдың күдігі бардығын ішінде. Сол себепті шынайы ма деген мақсатта жасап көрді да. Егер де шынымен де жаңа Әлшер айтып өткендей, сіз оның орны өмірінде кішкене болсын Ақмаралдан сезім болмаса, бұл нәрсені Ақмарал істемес те еді. Иә, молодец. Өте Аруна орынды айтты деп ойлаймын. Бірақ та менің мынандай пікірдем. Жаңа Изат бауырым да айтып кетті. Тек қана мүмкін Жансая жазып, Изат бауырым вообще ответ қайтармай қойса, ол қызға деген құрметсіздігі болар ма еді деп ойлаймын.